Опмай, опмай. Не үшін сол ән жинап кетті көрсетіп? Таяқ жедік продюсерден. Бейненің астына қызықты комментарий қалдыратын болса, сол біздің қонақтар алып келген сыйлыққа ие болады. Әрине, 100 мыңнан жоғары ғой. Азия тобына 20 жыл неше мыңдық зал алайын деп жатсыздар? Қандай әнмен келдіңіз? Ерла Блэк деген бірігіп фит жазғанбыз. Амандасып жүріңіздер, ұят болады. Сіз біреуге плотно ренжіп жатсыз ғой, иә? Кім әйелінен қорқады? Жиі қолданатын лайфхактар бар ма? PlayStation қатты ойнаймын десек. Ринатпын ғой десе, кім деп. Сіз табу қиын мұнда. Студиямызда бүгін қонақта Ренат Баситов, Ербол Шарипов, Нұрсұлтан Батырқұлов, ал қысқаша айтқанда, Азия тобы!